Таразда 80 отбасы баспаналы болды. Көп пәтерлі тұрғын үйдің табалдырығын бірінші болып, ұзақ жылдан бері кезекте тұрған отбасылар аттады. Жұрт қоныс тойын тойлап, шашу шашылды. Мемлекеттік нұрлы жер бағдарламасы аясында салынған тұрғын үйлер 15-ші ықшам ауданнан берілді. Пәтер кілттері алғаш болып көп балалы аз қамтылған отбасыларға берілді. Қоныс тойын тойлағандардың қатарында Айгүл Темірғалиева да бар. Көп балалана кезегін 13 жыл күткен. Оған дейін 6 баласымен пәтер жалдап амалдап келіпті. Бүгін бұл отбасыға 3 бөлмелі пәтер кілті табыс етілді. Мемлекеттік жұмыс жасайды. Өзім осы 6 баламен үйдемін. 6 балам бар, 5 қыз, 1 ұлым бар. Өте қуаныштымын. Қуанышымызда шек жоқ. Квартирадан квартира, 5-6 квартирада тұрдым осы уақытқа дейін. Өте керемет, жап-жаңа үй, 3 бөлмелі, 3-ші этаждан алдық. Өзім сияқты бүгін пәтерге қол жеткізіп жатқан отбасыларға құтты болсын қоныстары. Дәл осындай пәтерлер жетім, әлеуметтік қорғалатын топтағы және мемлекеттік қызметшілерге де бұйырды. Сонымен қатар Байзақтағы әскери бөлімде болған жарылыс пен қаңтар оқиғасы кезінде мерт болған азаматтардың отбасыларына да берілді. Ағымдағы жылы қала аумағында 42 тұрғын үйдің құрылысын жүргізіп, жыл қорытындысымен 2820 пәтерлі үйдің құрылысын аяқтап пайдалануға беру жоспарлануда. Бүгінде 420 пәтерлі 6 үйдің құрылыс жұмыстары аяқталып пайдалануға берілді. Жалпы соңғы 3 жылда қала аумағында 4800-ден астам пәтер берілген. Оның 3267-сі мемлекеттік бағдарламалар арқылы болса, 1544 пәтер кезекте тұрған тұлғаларға үлестірілген. Руслан Бақытбекұлы, Бақытжан Бапаев, Тараз, Хабар 24.